Түркістан қаласына қарасты Тұран және Яссы мөлтек аудандарында 6 мыңға жуық тұрғын сәрсенбінің сәтінен бері сусыз қалған болатын. Оның себебі Кентау қаласы Мырғалымсай су магистралы бойындағы су құбырында су сорғыш қондырғы істен шыққан. Тозығы жеткен жарамсыз қондырғыны бүгін толық жөндеген. Түскі сағат 15:00-ден бастап халыққа су беріле бастады. Тек құбырдағы су деңгейінің түсіп кетуіне байланысты судың күші әлсіреген, алайда жексенбінің таңында судың қуаттылығы қайта қалпына келіп, барша ауылға тіршілік нәрі келетін болады. Мынау жағында судың нағылай түсіндіріп кетейін. Біздің жағындағы Түркістан қаласына Кентаудан келетін су жүйесі біреу ақ, диаметр 600-дік. Ол бір диаметрлік су жүйесінде жағындағы бір су жүйесінде 5 елді мекен отыр. Бірінші жағындағы Қантағы елді мекені, одан кейін Құшатай елді мекені, Құшатай дейміз, одан кейін Орангай, Орангайдан кейін Шобанақ, Шобанақтан кейін бізге келеді. Енді осы судың осындай жағдайлар болмас үшін Түркістан қаласы әкімдігінің ұсыныстарымен, талаптарыменен мынау Шобанақта бұрын салынған екі су қойма бар тұғын. Оныңнан жағындағы резерв жағындағы екеуі 20 мың тұғын. Оған келген жаңа су жүйесі біреу ақ тұғын. Енді сол осындай жағдайлар нағымас үшін Түркістан облысы орталығы болғаннан кейін қала әкімінің ұсыныстарымен, талаптарыменен қасынан сол Мырғалымсайға диаметр 800-дік 32 километр су жүйесін тартып жатыр. Ол су жүйе Құдай қаласа бірінші қазан деп отырмыз, соған жобалап отыр қазір, сол бітіп қалатын болса, бұл дай жағдай келесі жылда қайда алда уақыттарда қайталанбайтынына кәпіл кемел сендіре аламын деп айтамын. Бірақ біз сол осы судың неғанақта жасыратын жоқ. Біз негізгі суды келіп жатқан азда болса сол келіп шыққан суды біздің Нұрсұлтан мөлтек ауданындағы көп қабатты 38 үйге бұрдық. Сол жерде бірінші кезекте соларға беріп, себеп олардың баратын жағындағы сыртқа шығатын жер жоқ, басқа жоқ. Содан кейін біз соған беріп отырдық. Енді мынау апатты қалпына келтірді, суды жайлап берді. Енді сол түнде нақсы түнмен жинап алып, азанда бір қалыпты болуға деп үміттеніп отырмын. Ақау шыққан сәттен Түркістан су мекемесінің қызметкерлері жедел қызмет атқарған. Сусыз қалған ауылдарға 3 су көлігімен су тасыған. Айта кетейік, қаламызға тартылған бір құбырдан 4 елді мекен су алады екен. Сол себепті су деңгейі баяу көтерілуде. Бағдат Ерсейіт, Медет Пірәлі, Тұран, Түркістан.